Әке кімі Мұхтар Шаханов. Шомбал жігіт кіріп келді ентелеп. Әке, деді ол кірген бойда. Әке, деді еркелеп. Жүруші едің маған ылғи өкпелі, кейуші едің, мал болмайсың деп мені. Сол сөзіңді сірә қайтып аласың-ау шамасы. Аты шулы Баймағамбет сұлтанның маған берген сыйлығына қарашы. Төрде отырған әкесінің алдына маң-маң басып барды да, алтын жіппен әдептелген жағасы сұр шекті тастай салды баласы. Иә, сөйле, деді әкесі. Қандай ерлік көрсеттің 2 ай бойы? Қане, қайда жол шектің? Баласы айтты. Топ бастадық 4 адам, Махамбеттің жақыны, ықыласты үгіттеп, мақтап қағып ортаға, қосып алдық ортаға. Бұл түгелдей мыналының ақылы, еркін жетер әңгіме бір таңға. Қапысызда қармақ салып, Махамбетті алдап соғып, басын кесіп, сыйға тарттық сұлтанға. Ой, залым-ай, жүзі қара залым-ай, мұнша залым екеніңді қалай келгем танымай. Бұдан өткен зор қасірет болар ма? Бұдан өткен зор қасірет болар ма? Деп әкесі жас үйірді жанарға. Қабағыңды жаба қалдың неге мұң? Әке, сенің қай сөзіңе сенемін? Есіңде ме, менің бала күнімде Махамбетті жек көремін дегенің? Рас, ұлым, айтылған сөз оқпен тең. Бір кезде мен Махамбетті жек көргем. Әлде кемшін шағым ба еді ол ақылға? Пенделік қой, салған мені тақымға. Оған себеп сенің анаң жасынан ғашық болған сол Махамбет ақынға. Азаппенен атса да сау таңдарым, қайрағам жоқ қаншылықтың қанжарын. Іштен тығып жүре бердім көзбен бұп, өзін шексіз құлай сүйдім жан барын. Қайран ақын сезген жоқ, анаң марқұм, ол дегенде от жаландап көзінен тамсанатын, нақ бір бақыт табардай әр сөзінен. Ол ақынға деген іңкәр сезімін көрге бірге ала кетті ол өзімен. Әттең, біздің сор маңдайлы жайықта елдер аз ғой бара алатын байыпқа. Тым кеш ұқтым. Махамбеттей батырға бүкіл қазақ ғашық болса айып па? Құдіретті шындығынан таңбаған, парасатын ізгілікке жалғаған, ақын деген күйлі аққу самғаған, ал ендеше аққуды атқан пендені қай атаңнан көріп едің оңбаған? Бұл салада сен бірінші адамсың, адам емес, ең бірінші надансың. Ел дәстүрін, ер дәстүрін қорлаған, нақ мынадай қатесіз оқиға бұрын қазақ топырағында болмаған. Қандай қиын кезеңде де туған ел, ақындарын жанын салып қорғаған. Түсінбедім, армандап ең нені ұлым, ертең сені қойып жердің бетіне, ызалы ұрпақ түкіреді бетіңе. Сол қорлықтан құтқарайын сені ұлым, және ол зар оңайлықпен тыйылмас, қанымыз бір, жолымызда шиырлас. Енді сенің кесірінен мағанда туған жердің топырағы бұйырмас. Жә, не қайыр, налы мейлі налыма, сорлы балам, су туыпсың-ау сорыма. Өзің түстің өзің қазған орыңа, кеттік кәне, ішеңді ал қолыңа. Ұясына күн тұр еді батқалы, түкседі меңіреу құм шатқалы. Олар үлкен бара қара жолға түсіп ап, бір төбенің басына кеп тоқтады. Мынау төбе саған соңғы шығаршың болатынын ұғарсың. Сен әрине құралайды көзге атқан, атқан оғын маздатқан. Менің мерген екенімді ұмытпаған шығарсың, деді әкесі құлазып нар көңілі дір-дір етіп, ұмытқан жоқ. Балам, үміт қызығымның өлшемі, өзің едің, қайғым болдың еңселі. Басына шық кәне мына төбенің, осы арада қалдырамын мен сені. Қараладың қасиетті мекені, жараладың тұрмастай ғып әкеңді. Мына жолмен өткен жұрттың аузынан Махамбеттің жырын тыңдап жат енді. Мүмкін сонда ұғынарсың қатеңді. Кім аяққа басса заңын даланың, ұмытқан қатал тарих сабағын. Кешір мені, таусылды бар амалым, Дала заңы, баба заңы, қарағым, деп әкесі қолына алды садағын.